Әйел үйдің қазығы, әйел үйдің көркі, еркек түздің көркі. Еркек бас, әйел мойын. Ердің асылы күшінен білінеді, әйелдің асылы ісінен білінеді. Жақсы әйел жарының жақсылығын асырар, жамандығын жасырар. Салақ қатынның үйінен сабақты ине табылмас. Әйел ашуланса жеңіледі, еркелесе жеңеді. Қазақ әйелі азғана жәрдем бергеніңді ұмытпайды, тезірек еселеп қайтаруға тырысады. Әйел бір қолымен бесікті тербетсе, екінші қолымен әлемді тербетеді. Әйел адам гүлмен тең. Еркекке жүрек керек, әйелге тірек керек. Әйел 40-қа келгенше өңін бермесе қасиет, еркек 40-қа келгенше есі кірмесе қасірет. Мәдениеттілігің мәртебелі әйеліңе қалай қарайтыныңмен өлшенеді. Әйелге әмірін жүргізе білген мемлекетті де басқара алады. Әйел болмаса еркек есінен, еркек болмаса әйел ажарынан айырылады. Әйел асқақтаса жылайды, еркек асқақтаса құлайды. Адамды бұзатын не? Тағы сол атақ, ақша, арақ. Осы үшеуі, төртіншісі әйел демеймін. Алғашқы үшеуінің буына бөртіп, әйелдерді біз еркектер бұзамыз. Қартайғанда адам соқабасы сорайып жалғыз қалады. Өйткені қыз күйеуге кетеді, ұлды келін әкетеді. Сонда сенен атақ, ақша, абырой, бала бәрі безгенде қыңқ етпестен қалқайып қасында қалатын бүкіш кемпірің ғана болады. Адам боп сүрген аз дәуреніңді 50 жас па, 100 бе, бәрібір оны аяқтап, мәңгі келмеске бірге аттанар сенімді серігің де сол. Сол жалғыз серігіңе өмірде адал болмағаның өзіңе ауыр. Одан айырылып, жалғыз қалғаның одан да қиын. Мұны еркектер ойлауы керек. Мінсіз күйеу, мінсіз әйелім бар деп есептейтін еркек. Жер бетіндегі ең нәзік дүние әйелдің махаббаты. Бір қателік, жағымсыз сөз, қату қабақ, бітті сезімнің күллі көкке ұшқаны. Әрбір жетістікке жеткен ер адамның артында әйелдің шексіз махаббаты тұрады. Әрбір жетістікке жеткен әйелдің артында бір еркектің сатқындығы бар. Әйел қандай да іске араласса да арты жақсылықпен аяқталады. Мен оған сенімдімін, өйткені әйел әлемді басқарады. Әр әйелде болады мың сан қылық. Қылықтың ең жаманы жасандылық. Еркектің жаманы қатынын жамандар, елдің жаманы батырын жамандар. Қызда қылық жоқ деме, момында былық жоқ деме. Ердің жақсысы елмен ойласады, әйелдің жақсысы ермен ойласады. Әйеліңмен дос бол, үйіңе береке кіреді. Білімдімен дос бол, сасқанда ақыл береді. Екі қатын алғанның құлағы тынбас, есекке мінгеннің аяғы тынбас. Әйелге ана, балаға дана деп қара. Жаман еркек той бұзар, жаман әйел үй бұзар. Әйел үйдің ажары, бала үйдің базары. Әйелді жаман десең, анаң соның ішінде. Әйел жерден шыққан жоқ, ол да еркектің баласы. Ерлер көктен түскен жоқ, әйел оның анасы. Әйелдің көркі ақылда. Жақсы әйел жаман еркекті түзетеді, жаман әйел жақсы еркекті жүдетеді. Жақсы қатын зейнет, жаман қатын бейнет. Әйелдің күші аз, айласы көп. Әйел қанша сұлу болса да, сонша адал болуы керек. Өйткені оның сұлулықтан көрер кесерін адалдық қана жеңе алады. Біздің жерімізде еркек діңгек, әйел гүл, діңгек жапырақсыз, гүлсіз, қазақша айтқанда қубас деген сөз. Әйел құнарлы топырақ, онда адамзат дәні өсіп жетіледі. Біз сол дәннің жемісіміз. Әйелсіз адамзат жемісі ешқашанда болмайды. Ұсқынсыз әйел болмайды, тек еріншек әйел болады. Әлемді билеген ерді әйел билейді. Ештеңеге қарамастан үйлен. Жақсы әйел түссе бақытты боласың, жаман әйел түссе ойшыл боласың. Еркектер зорығып өлетін ауыр жұмыстарды бұл күндері қаңқ деместен әйелдер атқарып жүр. Оның сыртында үй тіршілігін істейді, бала өсіреді, кәрі ата енелерін күтеді. Ең қайырлы кісі бала шағасына және әйеліне көп пайдасын тигізетін адам. Істі талқылағыңыз келсе, ер адамға
жүзеге асырғыңыз келсе, әйел адамға барыңыз. Жаман әйел жақсы еркектің соры. Инабатты болса әйел, өнегелі болса бала көрікті. Жақсы әйел ырыс, жаман әйел ұрыс. Ақылды әйел күйеуінің ойнап айтқанын ойлап талдайды. Әйелдің ақылын жесірінде байқа, баланың ақылын жетімінде байқа. Жаман әйел төсегінен белгілі, жаман жігіт есебінен белгілі. Ерге жаққан қатын елге де жағады. Жақсы әйел жарты иманың. Әйелі азған елдің ертеңі жоқ. Долы қатын жылауық, сұғанақ қатын сұрауық. Жаман әйел байына жалғыз атын сойғызар, жақсы әйел жолдасын жоқтан құрап тойғызар. Елді қорғайтын ерлер, ерлерді тәрбиелейтін әйелдер. Ерін баққан әйел елінде бағады. Бірінші әйел шекер, екінші әйел бекер. Екі әйел басы қосылса, үшінші әйелдің соры. Заман бұзыларда әуелі әйел бұзылады. Жақсы әйел ер ұялар іс қылмайды. Атың жаман болса сатып құтыларсың, әйелің жаман болса қайтып құтыларсың. Жетесіз әйел ер қадірін білмес. Жақсы әйелдің баласы да күтулі, жұмысы да бітулі. Әйелді табағынан байқа, баланы таламынан байқа. Ақылды туған қыз бала, батыр туған ұлмен тең. Білімді әйел басыңа қарайды, білімсіз әйел жасыңа қарайды. Екі сиырың болса айран болар, екі қатының болса ойран болар. Сұлу әйелдің күйеуі қарауыл. Жақсы қатын жүн қарыз алады, жаман қатын су қарыз алады. Іскер әйел жаман еркекті орташа, орташа еркекті жақсы, ал жақсы еркекті жынды қылып жібереді. Жақсы әйел жаман еркекті де адам етеді. Жақсы әйел жаман еркектің басын төрге сүйрейді, жаман әйел жақсы еркектің басын көрге сүйрейді. Кербез қыз қартайғанын сезбейді.